Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық көлік прокуратурасының ұйымдастыруымен, Атамекен, кәсіпкерлік палатасы және жергілікті атқарушы, бақылаушы органдардың қатысуымен әлеуметтік маңызы бар бағыттардағы жолаушылар тасымалдаушы кәсіпкерлермен кездесу өтті. Мұнда жолаушыларды тасымалдау саласындағы кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан берілетін субсидиялар туралы түсіндірілді. Сондай-ақ түрлі бағытта қатынайтын қоғамдық көліктердің өзекті мәселелері талқыланып, заң талаптары түсіндірілді. Айта кетейік, өткен жылдан бері Маңғыстау көлік прокуратурасы мен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мақсатында мобильдік топ құрылған. Бұл кәсіпкерлердің қиындық туғызатын мәселелерін анықтап, бизнестің құқықтарын жиі бұзатын мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғаларды анықтау, заңсыз әрекеттеріне жол бермеу, шара қолдану болып табылады. Облыс көлемі бойынша бізде 47 не бар, бекітілген маршруттары бар. Соны қазіргі таңда тек қана 30 қызмет көрсетіп отыр. Себебі енді көбіне жергілікті атқарушы органдармен өткізілген конкурстарға біздің әлеуетті тасымалдаушылар көбіне жағдайда қатыспайды. Себебі жаңағы автокөліктер ескі болу, себебі сондай салдардың негізінен сондай қатыспай жатады. Сол себепті қазіргі мемлекет тарапынан берілетін көмектерді, соның гранттармен жеңілдігі бар несиелер туралы түсініктер беріп, пікір алмасып, талқылау негізгі мақсат.